қажылық жылдан жылға әрине жеңіл болып бара жатыр. Бірақ ол дегені, ол мүлдем жеңіл болды дегені, ол ана орныңыздан тұрдыңыз, алдыңыздағы шайыңыз ішіңіз, қайтып жаттыңыз деген сөз емес. Оны бәріңіз жақсы білесіздер. Бірақ мен мәселен 2002 жылдан бері қажылыққа барам. 2002 жылдан бері болса 14 рет қажылыққа бардым. 14 рет қажылыққа барған болсам, 14 рет қажылықта біз қазір күндегі қажылықты, сол бірінші біз барған кезде қажылықпен мүлдем салыстырып болмайды. 2002 жылғы қажылықпен қазір күндегі қажылықтарды салыстырып болмайды. Сол кездерде біздер 2002 жылы мен ағам, марқұм Әбдішүкір ағамыз Ләззат деген фирмамен барды, біз жолмен бардық. Сонда Меккеде олар гостиницада тұрды. Меккеде гостиница харамнан бір 10 км ұзақта еді. 10 км ұзақта, ешқандай көлік жоқ, ешқандай не жоқ, апарып қойып қойған бір бөлмеде 30 адамнан тұратынбыз. Бір бөлмеде 30 адам. Ол анау басында жастықта жоқ, парулоны көрпеше бар ғой, жұқа. Сондай салып қойған, былай қатарынан жатамыз. 2-3 бөлмеде бір дәретхана. 3-4 бөлмеде. 2-3 бөлмеде болса жақсы болатын еді. 3-4 бөлмеде бір дәретхана. Бірақ жанында мешіт бар, бір 100 метр жерде. Сол мешіт бар да, соған барып дәрет алып, намаз оқимыз. Анау харамға бару арман. Харамға бару арман. 10 км жер. Ол кезде қажылыққа адам көп баратын. Дүниеден. Дүниеден қажылыққа адам көп баратын да, жолдары тар еді Меккенің. Жолдың бәрі пробка болатын. Машинаға отырып алып барамыз сол жаңа қарама 10 км-ге. Жолда ана машинамыз жүрмей қалады. Сол күн машинадан түсіп жаяу кететінбіз. Жаңа 10 км-ге жаяу кететінбіз. Сондай жағдайларды көрдік. Бірақ барған адамдар өте бақытты еді. Бір адамына мен бір арызды ескерген емеспін сонда. Барған адамдар бақытты еді. Өте аз адам баратын ол кезде. Ол кезде бүкіл Қазақстаннан барса бір 100-150 адам баратын. 100-150 адам баратында, бірақ өте бақыт еді. Мен сонда Замзам Кудай деген жер бар. Замзам Кудай деген жерге баратынмын да, сол жерде ана палау жегім келеді, қырғыздардың палауын сатып алуға барамын да жаңа. Сонда жаңа қырғыздар сол жерде палау істейді жаңа деген, оштың қырғыздары, өзбектері. Дездер деген күріштен істейді жаңа, керемет палау істейді. Сонда барып сатып алып жейміз жаңа, Замзам Кудай деген жерге барып. Ана жерде бізде тамақта жоқ. Ешқандай тамақты бермейді. Ана қаржыларымыз бір реалдан жинаймыз да, шайға керекті жанды консервісі бар, наны бар, сатып алып жеп отырамыз. Марқұм ағам мына тамақты жақсы істейтін деп, бір аптада бір палау істеп береді өзі бәрімізге. Ол күні бізге мейрам болатын жаңа. Сонда жаңағы Замзам Кудайға барсам, сол жерде Дағыстанның мұсылмандары жатады, біздің Қырғызстанның мұсылмандары жатады, олар тіптен жерде жатады. Автобуспен барады олар. Автобуспен барады, автобустың айналасына жаңағы көрпеш төсектерін салып алады да, сол жерде жатады. Солар да бақытты да. Ол Меккенің жеріне аяғы жеткеніне бақытты да адамдар да. Өзім мәселен 9 күн жүріп Саудияның несіне территориясына кірдім. 9 күн жүргенде 4 күн өз Қазақстанда жүрдік. Мынау жаңағы Шымкенттен пойызға отырдық. Неге дейін бардық? Ақтөбеге дейін. Ақтөбеден ар жаққа қарай 12 сағат стыковкасы бар екен, Ақтауға қарай. Оны 12 сағат күттік ол жерде. Сөйтіп 12 сағат ол жерден Ақтөбеден Ақтауға отырдық. Ақтауға барамыз дегенше 4 сутки болды. Барсақ Иранға кетейін деп жатырмыз, бір паромға отырып. Сөзі ол кетіп қапты дейді. Соның ертесіне Бакуге отырып кеттік. Бакуге 18 сағат теңізбен өттік. Теңізбен жаңағы кемеде 18 сағат жүрдік. Сөйтсек арғы бетке Бакудың портына келсек, дауыл болып жатыр деді, порт кіргізбей қойды. 6 сағат теңіздің үстінде тұрдық. 24 сағат дегенде ар жаққа өттік. Түн, қараңғы. Енді не істеймізсем, мына Қазақстанда істейтін әзербайжандар бар екен, бізде Иран-Әзербайжан шекарасында тұрамыз. Бізбен таксимен жүре беріңдер деді. Сонымен таксимен сол кісілермен кеттік Иранның шекарасына қарап, Әзербайжан Иракты. Иранның шекарасына. Біз бұл жерге бардық. Ол жерге 3-4-те ма, түнгі 3-4-тен жетіп бардық. Қалтамызда екеуміздің бір арзымайтын ақшамыз бар. Бір 2000 доллардай ақшамыз бар. Қорқамыз енді сол ақшаға да. Свет жоқ. Баяғыда 2002 жыл сол Әзербайжанда
шекарасында свет жоқ. Бізде ол кезде уже неден өтіп кеткен уақыт қой, Қазақстан әжептеуір жағдайға кеп қойған кез. 2002 жыл Қазақстан әжептеуір жағдай. Бізде ұмытқан жоқпыз 96 жылдар бізде осы Шымкентте свет сөніп қалған кездерін, мәселен газ болмай қалған кездерін, адамдар мәселен жанды көшеде отын ошақпен жағып күн көрген кездерін бізде ұмытқан жоқпыз. Бірақ Әзербайжанда 2002 жыл сол ахуал еді. Сөйтіп 5-6 анандай бомждар жүрді жерде. Түнде. Енді мыналар ақшамызды тартып алады ма екен деп қоямыз жаңа. Танымайтын ел ғой, танымайтын жер. Соңғы бір кезде гостиница бар ма десек, бар деп көрсетті ана жерде деді. Барсақ, шырақ жағып қойыпты, барып кіріп жаттық сол жерге. Соңғы бамдат оқып алды, қайтып демалды, сағат 9-да ашылады таможня деді. 9-да таможняға барсақ, бір 400-500 адам осы жерде тұр. Уже толып қалған адам. Соңғын оларда әлі 2002 жыл советский система, бәрі советский кокарды, офицері да, солдаты да. Мынандай несі бар, жаңағы мынадан ешіктен кіргізеді, ауласы бар. Аулада жаңағы офицер мен солдаттар отырады да, мынау Иранға кіруден мақсат не дейді. Мен айттым, қажылыққа кетіп жатырмыз. Жаңа офицер айтты, мына екеуі қажылыққа кетіп жатыр екен деді. Мына екеуін бірінші очередке апарып қойыңдар деді. Екі солдат шақырды. Жаңағы 400 адам алдына бірінші очередке апарып қойыңдар. Ана әзербайжандар боқтап бұрылып жатыр, неге осы жерде тұрмайсыңдар деп. Мен айтамын, мынау сенің офицерің бұйырып жатыр ғой, менде не айып, мен законопослушный, мынау кетіп жатырмыз енді мынау. Сөйтіп не керек, біз планымыз бойынша Эмиратқа кірмекшіміз, Бендер Аббас деген қала арқылы. Сол жолды жаттап алғанбыз. Өзіміз өмір ондай неге шығып қалғанбыз білмейміз жаңа. Сөйтіп Бендер Аббас деген қалаға кіріп барып, ол Иранның оңтүстігінде. Содан пароммен Эмиратқа өтпекшіміз де, Эмираттан Саудияға кірмекшіміз. Иранның визасын алғанбыз Алматыдан. Бірақ ол жолмен кіре алмайды екенбіз. Алла тағала бізді сақтапты да. Соны шекарадан өтсек, бір анау таксист орысшаны былай өзі үйреніп алған. Мына жерде дейді, Бендер Аббасқа автобус жоқ дейді. Сендер ол Бендер Аббасқа автобусқа міну үшін дейді, Рашид деген қалаға баруың керек. Рашид деген қала қанша километр? 200 километрден аса. Оған қаншаға апарасың десем, $20 берсеңдер болады дейді. Біз енді сол $20-ға таласып тұрмыз. $20 3000 теңге ғой сол кезде. Біз айттық, жоқ, 10 берейік. Жоқ, таласып, $16-ға келістік. Сонымен апарды анау. Рашид деген қала бір керемет, әдемі қала екен. Областный центр екен осы, біздің Шымкент сияқты. Біз сол жерде әбден асханасына кіргізіп, тамақ берді жаңағы таксисіміз. Сөйтіп, бұл жерде де жоқ екен деді, ол деді, Тегеранға барасыңдар деді. Тегеранға автобусқа салып жіберді. Автобус сол кезде, білмеймін, адам басына $1 или $2 Тегеранға алып кетті. 150 теңгеден бе, өте арзан енді. Бір теңгемен сол кезде олардың несі бензин 9 теңге тұратын, Иранның несі бензин 9 теңге тұратын. Сонымен Тегеранға келдік, Тегеранға келіп жаңағы түсіп жатырмыз, түнде түсіп жатырмыз. Сол кезде, жоқ, мына оқиға көбейіп кетті ма, қысқартып тастаңыз десеңдер, қысқартып тастайын. Бірақ сонымен бір кезде түнде түстік жаңағы автобустан. Мен айтып жатырмын да, Әзербайжан, анау естігем ғой, Иран Тегеранда әзербайжандар тұрады деген естігем. Сөйтсем, Тегеранда әзербайжандар сол жергілікті халықтың кейде 40% әзербайжандар екен. Жергілікті халықтың, мәселен, бір 10 миллион адам тұрса, соның бір 4 миллионындай ма әзербайжандар. Соңғы мен айттым, әзербайжандар, патшасы да әзербайжан болды ғой олардың, бірақ шия болып кеткен, кәдімгі Иран болып кеткен ғой ол. Соңғын мен айттым, жаңағы әзербайжандардың қонақ үйіне апарсаңыздар бізді дедім таксиске. Сөйтсем ол тура апарып біздің советтің әзербайжандардың гостиницасына барып, советтің әзербайжандары гостиница ашып алған, орысша сөйлеп тұр бәрі. Соң браталар үйімізге келіп қандай қуандық жаңағы жолда жолыма жол түсінісе алмай келіп жатырмын ғой жаңағы ирандармен. Соңғын бір кезде кешке намаз оқуға шықтық. Намаз оқуға шықсақ қарасақ бір Дағыстан жігіттері бар екен. Ол Дағыстан жігіттері айтты, не істейсің деді, ол Бендер Аббас Эмират деді. Мына тіке Ирактан өтіп кетсеңші, ең жақын жол Ирак деді. Ирактың деді, Тегеранда деді, посольствосы бар деді, барып сол жерден виза алып ал деді. Таңертең ерте тұрдық та барып
визаға бардық Ирактың посолствосына Тегеранда. Сөйтсек қарасақ, тәжіктер сол жерден виза батыр екен. Біздің тәжік ағайындар. Олар бір 4000-5000 қазақтары бар тәжіктің. Тәжіктер сол кезде қазақ адам көп еді ғой. Бізде 100-150 болған кезде тәжіктерде бір 4000 қазақтары бар. Сол жерде очередьте тұрған олар. Соңғы мен бір қарауыл арабты шақырдым, арабшалап. Сөйдім, келді, сіз арабша білесіз бе? Білем дедім. Маған дедім, мына виза бастырып берші дедім жаңаға. Сөйдім, бір төрт тәжік қосылды маған. Сөйтіп, алты паспортты қолына ұстатып жүрмін, 15 минутта виза бастырып әкеп берді. Жаңа қарауыл. Сома Дағыстан жігіттер жолымыздың болғаны ғой. Жаңа Дағыстан жігіттер айтты, Иран, Ирактың шекарасына барсаңдар, бізге звондар, біз өткізіп жібереміз шекарадан деді. Дағыстан жігіттер. Сол бір кезде Иран Ирактың шекарасына бардық. Барсақ, ирандықтар тек өзін өткізеді екен. Бірінші таможнядан. Олар бір 80000 адам. Тек 80000 адам Ирак өтті, біз отырдық ана жерде. Кейін Ирак бітіп, ирандықтар бітіп, енді Тәжікстан, олардың тілдестері Тәжікстанды өткіземіз деді. Ресей тұр ар жағында. Ресейдің Татарстан, Дағыстан, басқасы тұр ар жағында. Бүкіл автобусмен өтетіндерсе, сол жерден өтеді екен. Соңғы бір кезде есіме түсіп қалды ана жігіттердің маған звондаған, звондасаңыз өткізіп қоямыз деген. Сен Абдувалиге айттым, Абдували, біздің мынау мұртымыз алғай жігіт қарасырақ. Сол екеумізге кетіп отырмыз. Абдувалиге айттым, сен звондаған жігіттерге. Звондап еді, бір 15-20 минутта бір екі жігіт кетті. Ана жерден өткізіп жіберді бізді. Бірақ өтсек тәжіктерден біраз өтіп қойған 304. Ана тәжіктер айтады. Біз дейді 4000 адамбыз дейді. Сол 4000 адам өтеді, сен екі қазық содан кейін өтесің дейді. Біз енді анада өтіп кеткенімізді көрдік, ана сөйлесіп жүріп өткізіп жіберген көрдік, 300-ден кейін өтіп кеткенімізді көрдік. Сен екі қазақ дейді. Сендер дейді, мынау дейді, біздің тәжіктер 4000 адам өтіп болады, содан кейін өтесің, мынаяқта өшетке, мынаяқта тұрыңдар сендер дейді. Соңғы бір кезде солдаттар тұр екен, Ирактың солдаттары, Саддам Хусейннің өзі патша. Саддам Хусейннің солдаттары тұр екен, амандастым, арабшалап сөйлесіп, арабша білесің бе? Иә, білемін дедім. Онда бер кел деді. Алтауымызды шақырып алды. Яғни төрт тәжік маған қосылып алған ғой. Алтауымызды шақырып алды да, сол маған айтты, $1 хадия берші деді. $1 хадия берші деді. Сразу қалтамда майда доллар бар еді, алдымда хадия деп бердім $1. Өзім военный машинасына мінгізіп алды да, ішке қарай алып бүгіп те кетті. Сөйтіп не керек, зуылдап өтіп, өтсек бір микроавтобус тұр. Мен оған айтып жатырмын, мен Саудовск-Аравияның шекарасына қаншаға апарасың десем, жаңағы айтады, Саудовск-Аравияның шекарасына дейді, неше адамсыңдар, 6 адамбыз. $10 дейді, $60 берсеңдер болады дейді. Енді Саудовск-Аравияның шекарасы кезде 800 километр. 800 километр жерге, мен жаңа төрт тәжігім оларға айтады. Сен дейді, біз дейді, Бағдатқа апарасың бірінші дейді. Бағдатта дейді, имам Абу Ханифаның қабірін апарасың дейді, біз ол кісінің басынан Құран оқып шығуымыз керек дейді. Соңғы кейін және біраз жерді айтты. Кербалаға апарасың, ана жаққа апарасың, мына жаққа апарасың. Бәріне көнді анау. $60 берсең болды. Сонда $1 100 литр бензин, 200 литр солярка береді деген. Экономический санкция ғой Ирак. Сатамайды ішінде де бәрі, түсіп кеткен сенаның бәрі. Сонымен $1 100 литр бензин береді. 1,5 теңге соны теңгеге, 150 теңге ғой $1. 200 литр солярка береді. Сонымен не керек? Жаңағы анау тәжіктер айтады, ол қымбат дейді. $60, $10, 1,5 теңгеден жаңағы, әрқайсымыздан 1,5 теңгеден жаңағы неге 800 километрге апарып тастаймын десе, ана жердің бәрін зират етіп, ол дейді қымбат дейді тәжіктер. Жаяу жүреміз дейді, ана жерде бір біздің мынау майский сияқты жер екен да, шекарасы. Андай жаңағы көлік анау мынау ауыл жоқ жерді. Ол айтады, жаяу жүреміз дейді, бір 5-6 километрдің бір ауылы бар дейді. Сол жерден көліктер арзан табамыз дейді. Жаяу кете берейік дейді. Бұл жаяу кетсек, жас кезіміз. 2002 жылы енді сол кезде 36 жас кезім болу керек. Жаяу кеттік. Ана тәжіктер мен үлкен нелер ғой, бір 50-55 келген кісілер. Енді оның алдында мен жаяу жүрмесем болмайды ғой. Сөйтіп кеттік дедім. Жаяу кетіп жатырмыз. Тәкбір айтып. Сөйтіп ана арқамыздан автобус, микроавтобус барды. Ол мен микроавтобусға, мыналар 40 деп тұрды жаңа тәжіктер. Мен 50 бере салайық дедім. Соны естіп қапты анау.
Сөйтіп артымнан келіп, түркмен бірақ жаңағы, араб болып кеткен түркмен жаңағы, водитель. Келді да, елу беріңдер мейлі деді. Көзінде жас жаңағы водительдің. Көзінде жас. Сендер Аллаху Акбар, Лаббайк Аллахума деп кетіп атқан кездеріңде, мен сендерге сол бір 10 долларға тырысып қылмай ақ қояйын. Отырыңдар апарам деді. Сөйтіп жаңағы Бағдатқа апарды, Бағдатқа апарды. Водительдің баласы бар. Біз алтауымыз, жетеуіміз әбден первый, второй, третий тамақтандық. Жемістің неше түрі, сусының неше түрі. Мен ойладым, бір 100 доллардан асып кетті мына тамақ деп. Біз енді Қазақстанның несімен ойлап жатырмыз ғой. Сөйтсем, бір кезде 9 доллар болды деді. Сол 7 адамның первый, второй, третий бүкіл жеміс жидектерімен жеген тамағымыз 1,5 мың теңге болмады. Сөйтіп Саудовск Аравия шекарасына бардық 9 күн дегенде. Сол шекараға барып кірген кезде мен осы сәтті айтпақшымын да. Шекараға кірген кезде әлі Саудияның ішіне кірген жоқпыз. Нейтральный зонада бір мешітте тұрмыз. Сол мешітке кірген кезімде мен сәждеден басымды көтере алмай қалдым. Қуанғанымнан. Көзімнен аққан жастарда мен Саудияға жетіп келдім деген жаңағы қуанышты сезімнен сәждеде жатырмын да сәждеден басымды көтере алмаймын. Аллаға Субхана Раббиль Аала деген сөзді айтып бітіре алмаймын ғой. Сөйтіп шекарадан барсам, сендерді жаяу кепсіңдер, сендерді кіргізбейміз дейді. Не қалай кіргізбейсің? Бұл жерден автобуспен кіру керек дейді. Или бір көлікпен кіру керек дейді. Соңғы жаңағы таможен бастығы қайда десем, таможен бастығына жетті. Таможен бастығына бардым, е. Білетін арабшаммен жаңағы кісіні әбден ұрыстым. Мен айтым, біз дедім, 74 жыл совет мемлекеті езіп өтті дедім. Қазақстанды неге мендігі алып, біне ата-бабамыз жүрген жолмен жүріп келіп, осы қажылыққа барамыз десек, қалай сендер бізді жаяу кіргізбейсіңдер? Советтің, коммунистердің сонша езгені аз болып, сендер езейін дедіңдер ма? Сөйтіп, бізге бетіме қарап тұрды, айтты, ертең деді, мемлекет деді, автобус береді деді, тегін автобус береді деді. Сіздер бірінші автобус салып жіберем болады ма деді. Болады дедім. Сөйтіп кеттім ішке. Бір кезде татарлар келді. Бір автобус татарлар келді. Мен татарлар менің Иракта арабша сөйлесіп жүргенімді көрген. Келіп, сіздер бізге деді, аудармашы болсаңыз, біз сіздің Мекке, Медине гостиницаңызды көтереміз, тамағыңызды көтереміз. Автобусты қай жерге апарсаңыз апарамыз. Бізге мініп алсаңыздар деді. Соңғы 4 тәжік Саудияның шекарасына кіргізгенімді деген рахметін айтып, ол 4-ке кетті, біз екеуміз ана татарларға мініп алдық. Құдайдың бергенін қараңыз бұл. Бар жоқ, қалтамызда 2 мың доллар ақшамыз бар ғой, басқа ештеңеміз жоқ. Қайда кетіп жатқанымыз өзіміз білмейміз. Онда мынандай фирмалар жоқ, апарып алып келетін жаңағы. Бар болса да біздің ақшамыз жетпейді оған, білмейміз жолын. Сонымен жаңағыларға перевозчик болып бардым. Рафаэль Усман деген татардың бастығы, Ресейдің сол кездегі Найб муфти. Ана арабтарға айтам ғой, мынау Ресейден келген, Ресейдің Найб муфти бұл. Оның қызметтерін бәрін айтамын арабтарға. Арабтар дегенің оған шай құйып береді, кофе құйып береді, құрма береді. Соған бір кезде Мединеге жеттік. Мединеге жеткеннен кейін татар студенттер айтты, сіздерден перевозчик қойыңыз деді, біз қыламыз перевозчик деді. Мақұл деді мені. Соған бір кезде арабтар тоқтатса, ана студенттер оны үйтіп таныстырмайды. Анаған олар уже қарамай қойды, ана арабтар жаңағы. Соған жаңа Рафаэль Усман келді жаңағы. Әлсеттер, бұл студенттер болмайды кеп перевозчик, өзің келді. Сөйтіп, қайттан оны құрметтей басады арабтар. Мынау жаңағы Ресейдің Найб муфти, бұл осында осындай деп мақтаймын бұл жаңағы. Сонымен не керек, 45 күн дегенде барып келдік, Египетке кеттік ар жағына. 45 күн дегенде барып, Москвадан Бішкекке келіп қонып, қажылығымызды бірінші өтіп келгенбіз. Бірақ онда сол Кабаны көрген кезімде, бірінші Кабаны көрген кезде мына дұғалардың әсіресе қабыл болатын кездері көп. Бірақ әсіресе мына ертең Кабаны көрген кездеріңізде, Кабада бірінші көрген кездеріңізде жасаған дұғаларыңыз, бірінші Саудияның жеріне түскен кезде жасаған дұғаларыңыз, бұл дұғалар әлбетте қабыл болады. 2014 жылы әмзе деген кісі бар бізбен, Қазұрттан. Мына Қазұрттан. Жолда кетіп жатқан кезде анау Перуадан өткендегі ауыл бар ғой, Қыдырманбет ауылы. Сол ауылдан барды. Сонда сол кісінің
Мен жасты 66 жылғы баласы бар екен, үш рет үйленген, бала перзент көрмеген. Сон үшінші рет үйлендірдім дейді. Бармаған жері қамат дейді, Москва, Израиль. Сон болмады дейді. Сонғы бізбен бірге қажылыққа барды, қажылыққа барған кезде, сон Кабаны мен өсіп айтқан болсында жиналыста. Кабаны көрген кезде Кабада дұға қылсаңдар, Алла Тағала дұғаларын қабыл етеді. Сонымен 2014-те. Сонымен барғанда сразу дұға қылған, дұға қылған кезде, сол келінді көтеріп 270 күнде дүние перзент әкелді. Қараңыз. Шын ықласпен жасалған дұға басқа да ол. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады да: "Уду Аллаха ва антум муқин бил иджабати фа'ламу анна Аллаха ла йасли дуа мин қалби ғафилин лахин" дейді. Сіздер де Алла Тағалаға дұға қылған кезде дейді, шын ықласпен дұға қылыңыздар дейді. Біліп қойыңыздар, Алла Тағала ынтасы жоқ, қаперсіз жүректің дұғасын қабыл етпейді дейді. Соны жоқ, дұғада көп нәрсе бар. Өздеріңізге, ата-аналарыңызға, өтіп өткен бауырларыңызға дұға қылыңыздар көп. Бұл мәселен қажылыққа, мәселен қанша-қанша адамдарға нәсіп етпей жатқан жерде бұл. Мына өзіміздің көрші мемлекеттерде, әсіресе мына Өзбекстанда осындай қазір мәселен бізде 3,5 мың доллар төлеп барып бастар ғой. Сонда 3,5 мың доллар төлеуден басқа очередсіз бару үшін адам басына 5 мың доллар шәкісін береді екен. Сонда есептеңіз мәселен, егер 3 мың долларға барса, ана 5 мың мен 8 мыңға барады. Соған барам деп жатқан адамдар есепсіз. Соның жолын таба алмай жатқан адамдар есепсіз. А Өзбекстанның экономикасы мен біздің экономиканы салыстырып көріңіз. Егер бізге ондай 8 мың долларлық осылай адамдар жиналатын болса, біз ол біздің қазақстандықтар Зәмзәмға жатқызып қоятын едік бәрін. Зәмзәм деген гостиница бар ғой алдында. Соған жатқызып қоятын едік қазақстандықтарды. Бұлар мәселен және біздің осы тур пакетімізден де наша жерге апарып тастап жатыр да оларды. 8 мың долларларын алып болады. Бір жолдас баламның ағасы мен жеңгесі барып келді, 19 мың доллар төлеп барып келді екеуіне. Әшейін простой пакет ол. Жүректерінде имандары күшті де. Бір ауылға екі ақ путевка береді. Ол ауылда 200 адам тұрды барам деген. Бір ауылдан шығып жатыр 200 адам. Бізден бүкіл Шымкент облысынан 200 адам зорға жинап жатырмыз да. Қараңыз. Иманды салыстырың да, иманды салыстырың. Адамдардың сол қажылыққа деген ынтасын салыстырың да. Бұл мәселен осы қажылықтың қаншалықты сауап екенін түсінгендігі де оның. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады да: "Хадж мабрур, лейса лакул джазау илля джанна" дейді. Қабыл болған қажылықтың бір ғана сыйлығы бар, ол жәннат дейді. 20 фирманың ішінде біз толдық ең бірінші болдық. Биыл жылда біз бірінші толамыз. Өйткені сол осы уағыздарымыз, еңбектеріміздің арқасында болып жатқан нәрсе де. Бірақ басқа фирмалар әлі де толмағандары көп бар. Сонда мәселен, сонда қазаққа жәннат керек емес пе сонда? 3000 адам толмай отыр да, қараңыз. 3000 адам. Біз осыдан бір 5-6 жыл бұрын бізге рұқсат етті басқа шетелдің азаматтарын қажылыққа апаруға. Үкімет түсінді де қазақтарды мұны толмайды қажылық. Шетелдің басқа азаматтарына рұқсат берді сол кезде. Сонда Тәжікстаннан 1500 паспорт келді. 1500 адам ақшасын сеніп паспортын беріп жіберіп отыр Қазақстанға. Барсақ болды. Қараңыз. Сол себептен құрметті қажылар, ертең қажылыққа барып келесіздер иншалла. Келгеннен кейін бұл әрбіріміздің міндетіміз болады, қазақ халқына жеткізу осы нәрсені. Бұл қажылықта болған жеткізу. Осындай ертең қажылыққа барыңдар ағайындар. Осындай уақыттар бола бермейді ол. Кеше ата бабаларымыз қалай барып келді? Менің әкем, әкесі Сыман атамыз қажылыққа барған, барғанда через Ресей барған. Сонда мен ойлаймын, мен мынау неде Ақтөбеге барған кезімде, сол кезде Ақтөбеде бір кісі айтты, өзінің әкелерінің қажылыққа барған. Сонда қажылыққа ойлаймын, сол кезде Ресей арқылы барады екен деп. Өйткені анау Ресейге қарайтын еді ғой мемлекет. Сол анау неге түсу үшін ау деп ойлаймын анандай. Спискіге жаңағы кімдер барып жатыр деген. Сонда 12 адам Қара теңіз арқылы барған, барғанда 3 айда барған. Қайтатын кезде келе береді екен. Қайтатын кезде 6 ай келген, жаяу келген, 6 айда келген. Сонда 12 адамның біреуі ауырып қалған. Сол ауырып қалған кісінің біздің әкеміздің әкесі Сыман Ешен көтеріп келген.
оның куә, тарих куә оны. Біз шалдардан естетіміз оны. Қараңыз. Бір адамды көтеріп кеңші сіз, бір баланы көтеріп кеңші сіз ойықшылар. Бірақ біздің қазір күнде алдым біз самолетпен Дубайға шейін ұшып баратымыз, Дубайдан ар жаққа автобуспен баратымыз, автобуспен барған кезде 30 сағат жүретіміз. 30 сағат автобуспен жүрген кезде кісілерді уағыздап алып барамыз, бәрі бақытты, жүрегінде күлкі. Ниеті өзі дайында болған, автобуспен баруға да дайында ол. Шекарада тұрады 7 сағат, 10 сағат. Соның бәріне дайында. Бірақ қазір күнде қалай болып жатыр? Былтыр біне Алматыдан тікелей ұшақпен ұштық. 5 сағат дегенде Мединеге барып қондық. 5 сағат 20 минутта. Бір мен Шымкенттен ұшайын деп тұрсыздар иншалла. Дұға қылыңыздар. Қараңыз, біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы осы қажылар қажылықты қиналып қалмасын деп осы тікелей ұшақтарға қол қойып беріп келді. Тікелей ұшақтарға. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ол төрағасы Ержан Қажы Малғажыұлының және Серікбек Қажы Ораз бауырымыздың осылардың үлкен еңбегі бар осы біздің қазір тікелей ұшып жатқандарымызға. Дұрыс, азғантай қымбаттау рейсі самолетке қарағанда. Бірақ сіз көте самолетке отырасыз, түсесіз Мединеде боласыз. Самолетке отырасыз, түсесіз Шымкентте боласыз.